Қайырлы таң, Қазақстан, ассалауму алейкум. Басты ақпараттық арна тікелей эфирде жұмыс істеп жатыр. Студияда Әнуарбек Жәлел. Жаңа 2021 жылға да аяқ бастық. Шыққан жылы елден тыныштық кетті. Тетімдей ғана вирус төрткіл дүниені титықтатып тастады. Сол пәлекет сиыр жылы жым жылас болсын дейік. Сиыр жылы аузымыз аққа тиіп, ел іші игі істермен толығып толыса берсін. Сонымен биылғы жылдан не күтеміз? Біріншіден, зейнетақы 7%-ке өсті. Елдегі ең төменгі зейнетақы мөлшері 43 272 теңге болып бекітілді. Әйелдер биыл зейнеткерлікке 60 жастан бастап шығады. Екіншіден, қазір елде 38 мыңға жуық әлеуметтік қызметкер бар. Солардың жалақысы бүгіннен бастап 1,5 есеге көбейеді. Ал ол үшін республикалық бюджеттен 95 миллиард теңге бөлінді. Үшіншіден, айлық есепті көрсеткіш көлемі 139 теңгеге өсіп, 2917 теңге болды. Сәйкесінше, биыл көп балалы аналарға берілетін жәрдемақы көлемі де артып отыр. Енді 4 баласы барларға ай сайын 46700 теңге береді. Ал 5 баласы бар аналар 58400 теңге алады. Ал 6 баласы бар аналарға айына 70000 теңгеден төленбек. Осы ретте 10 және одан да көп баласы бар аналар бұдан бұлай ай сайын 116000 теңге алып отырады. Биылдан бастап, еліміздегі 1 миллионға жуық адам зейнетақы қорындағы жинақтарын пайдалана алады. Бұл ретте отбасы банк бірыңғай оператор қызметін атқарады. Қаражатты пайдалану үшін зейнетақы қорының салымшылары ең алдымен өз жинағы туралы мәліметті білуі тиіс. Оны электронды үкімет порталы немесе мобильді қосымшалар арқылы анықтауға болады. Осы бастама аясында бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры 2,4 триллион теңгені тұрғын үй алу, емделу және капиталды басқару компанияларына беруді жоспарлап отыр. Айта кетерлігі, сирек кездесетін аурулардан емделу, диагностикадан өту, стоматологиялық емге де қаржыңызды ала аласыз. Онкологиялық аурудан емделу керек болса, онда да арнайы терапияларға қаржы бөлінеді. Сонымен қатар, зейнетке шыққан адамдар да шекті сомадан асқан қаржыға қол жеткізе алады. Мұндай азаматтар саны ел бойынша 170 мыңға жуықтайды. Ең бастысы, зейнетақы қорындағы есепшотта шекті сома қалуы шарт. Шекті сома әр жастағы адам үшін әртүрлі. Сондай-ақ, жинақтың бір бөлігін алғанда бюджетке табыс салығы төленуі тиіс. Пәтер алғанда екінші нарықтан алуға болады. Ешқандай запреттер болмайды. Застройщиктан алсаңыз аласыз, және екінші нарықтан біреудің пәтерін сатып алуға болады. Екінші сұрақтарда айтқанда, туыстарына өтініш жазып, олардың зейнетақы жинақтарын алуға рұқсат болады. Ол порталда сондай өтінішті жазып жібересіз, сосын құжаттарды қосып, біз оны қараймыз, қандай туыстық болады, и сосын рұқсат береміз. Өтінішті арнайы онлайн платформада электронды негізде қалдыруға болады. Ол үшін электронды цифрлық қолтаңбаға жет. Отбасы банкінде арнайы жаңа есепшот ашылады. Ресми ресурста қаржыны қолдану мақсаты таңдалып, тиісті құжаттар жүктеледі. 45 күннің ішінде салымшыға жауап келеді. Салық жүйесіне енгізілген өзгерістерге сай, биылдан бастап көп қабатты үйде тұратындар жер салығын төлемейді. Жаңа нормаға сай енді жер және мүлік салығы біріктірілді. Ал көлік салығы әр жылдың 31 желтоқсанына дейін емес, келесі жылдың 1 сәуіріне дейін төлену керек. Ол норма жергілікті биліктің қаржыны игеруіне де, жүргізушілердің өсімпұлға ұрынбауына да септеседі. Айта кетейік, қазақстандық көлік жүргізушілері қазынаға 14 миллиард теңге қарыз. Бұл берешек бүйірден қыспағанмен, жеме-жемге келгенде едәуір кедергі келтіру мүмкін. Мысалы, шұғыл шетелге шығу керек болса, алдымен қарызды өтетеді. Былтыр көлік салығынан қазынаға 38 миллиард теңге түскен. Қалған қаржы сәуірдің біріне дейін түсеттеп жоспарланған. Жаңа нормаға сай есептік кезеңнің 1 тоқсанына дейін қаржы төлеу жергілікті билікке де ыңғайлы көрінеді. Ал енді жаңа нормаларға сәйкес, 1-ші 90-да түсетін көлік салығы бойынша қаражат тоқтай жергілікті бюджетте игеріліп, басқа да әлеуметтік мақсаттарға пайдалануына тоқтай мүмкіндік бар.
сумен қатар жеке тұлғалардың салықтарының қате артық есептеліп қойған жағдайда және басқа да мерзіміне байланысты көліктерін сатқан жағдайда басқа да түрлі өзгерістер болған жағдайда осы көлік салығының төлеу мерзімінің ұзартылуы оларға өте көп қолайлық. Түркістан облысының бағбандары лимон жинап жатыр. Негізінен Үндістан мен Қытайда өсетін цитрустық жемісті оңтүстіктің шаруалары жылыжайда жерсіндірген. Қазір лимон бағы бірнеше ауданда бар. Тропикалық жеміске сұраныс көп. Өз жерімізде өскен лимон дәмін тілшіміз Нұрбек Байбосын татып көрді. Бұл лимон тропикалық аймақта емес, Ордабасы ауданында өсірілген. Бағбандар цитрустық жемістер жерсіндіру үшін біраз тер төккен. Енді міне биылғы жылдың алғашқы өнімін ала бастапты. Тіпті тонналап өнім алуды да жолға қойған. Мұндағы температура +22 градус. Лимонға дәл осындай жылылық керек. Табысты кәсіпті көзін тапқандардың бірі Изатулла Ибрагимов. Бұрын ол автомеханик болып еңбек етіпті. Қазір жылжай шаруашылығына ден қойған. Мына Құдай қаласа биылғы биылдың өнімін жинап жатырмыз. Мынау биылғы өніміміз былтырғыға қарағанда өнім жақсы. Цитрустық жемісті баптау үшін аса төзімділік қажет. Мұны бағбандар жақсы біледі. Изатулла да осыдан 3 жыл бұрын тәжірибе ретінде лимон өсіруді қолға алған. Қазір қызанақ пен қияр егуді қойып, бір жола лимон өсіруге көшкен. Біздің Қазақстанда бұл өніммен айналысып жатқан адамдар аз. Енді основной шеттен әкеледі Өзбекстан, мына жағы Тәжікстан. Ішкі базарымызды өзіміздің өніммен қамтамасыз етсек, қазір осы Шымкенттің базарында сатылып жатыр. Енді Құдай қаласа, мынау өнім көбейіп, өнімдарлығы артып барып, хасыл көп болған жағдайда, енді шеткі базарларға экспорт қылуға кейін мүмкіншілігіміз болады. Лимонарий салу қыруар қаржыны талап етеді. Ауданда аталған кәсіп түріне қызығушылар да жетерлік. Дегенменде лимон өсіруге мемлекет тарапынан субсидия қарастырылмаған. Сонда да болса, жергілікті билік жылжай саламын дегендерге қолдан келгенше жағдай жасамақ. Алдағы уақытта үйіргелік жерлерге дәл осындай жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Ол мақсатта Шұбарсу ауылы округінде 66 участка бөлінейін деп отыр. Әрқайсысы 15 соттықтан. Әрі қарай әр отбасы өзінің есігінің алдында дәл осындай қылып шаруашылықтарын дамыта алады. Ісін ілгерілетуді қалайтын шаруа жылжайда тек лимон өсірумен шектелмеймін дейді. Көп ұзамай анар мен алма ағашынан да өнім алмақ. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Бекмұратов, хабар 24, Түркістан облысынан. Шығыс күнтізбесі бойынша есіктен сиыр жылы енді. Сиыр береке мен молшылықтың символы іспетті. Өкінішпен қайғымың өткен жылмен қалсын, ал жаңа жылдан тек қана жақсылық күтеміз дейді оралдықтар. Сол өңірдегі тілшіміз толықтырады. Назира Садықбаева күн сайын таңғы 5-те тұрады. Әуелі қазүйрек пен күркетауыққа жем шашады. Кейін шелегін алып қораға беттейді. Мұнда өзі еркелетіп Моня, Марта, Апрель мен Ромашка деп айдар таққан 4 сауын сиыры бар. Айтуынша әрқайсысы күніне 10 литрден сүт береді екен. Қалыр кезінде мал ұстау оңай емес. Бірақ дәруменге толы ақ мол болғанын дұрыс қой. Сүт тартып қаймақ бұлғаймын. Өнімдердің артылғанын көрші көлемге сатып, осы кәсіптен береке тауып отырмыз дейді ол. Ал мынау старт болды, мынау бүгінгі біздің қаймақ, жаңа тартылған қаймақ. Жақсы екен. Мен көп балалы анамын, жаңағы осы кәсіпке, жаңағы мені алып келген осы балам, үшінші балам мүмкіндігі шектеулі. Өзім қуанам осы мал ұстап неткеніме, өйткені балалар деген еңбекке үйренеді. Ақ мол болсын деп тілейміз, но ақ мол болу үшін өлте үлкен еңбек ету керек. Еңбек ету, конечно, ол ата-анаға байланысты. Әйел адам жаңағы еңбек етіп, жаңағы бастау дейді ғой, үйдің ұйтқысы деп айтады ғой. Сол ұйтқысын жасап отыратын әйел адам, әйел адамдарға тілейтінім, жаңағы өзіміздің елімізге, балаларымыздың тәрбиесіне көп көңіл бөлсе екен. Әлеуметтік желіде мына секілді көңіл көтеретін видеолар аз емес. Дүкен сөрелерінде сиыр бейнесіндегі кәдесыйлар көбейген. Жалпы қазақ халқының мифологиялық сенімінде де зеңгі баба тұқымының алар орны ерекше.
Енді сыйыр десең, енді өте жақсы малдың несі қойындыла. Мына бала кезінден енді кеше деген майы мен қаймақпен енді өскен балдарымыз ғой бұлай дегенде. Қазір енді сол бұны келе жатқан сыйыр жылы келетін болса өте қуаныштымыз. Енді соған сенеміз дегенде енді бұны қандай қиын болмаған жылдың несі кетсін. Сыйыр жылы жақсылықты алып келсін. Сыйыр малы жайлы, өнімі мол, сондай ақ береді бізге. Денсаулыққа пайдалы тағамдардың бойы бәрі сол сыйыр малынан көруге болады. Енді осы сыйыр жылынан күтетінім жақсылығым көп. Өзім сыйыр жылы болғасын, бүтіл жақсылықты күтем. Әрине, шыққан жылы оңай болған жоқ барлығымызға. Тек жақсылық болсын дейм, амандық болсын, еліміз тыныш болсын, аурулар болмасын. Дегенмен әр елдің салты басқа. Бұқамен айқасып, бақ сынайтын испандардың дәстүрін төрткіл әлем білет. Биыл пандемияға байланысты тоқтағанымен жалғастыруды сұрап, билікпен жағаласып жүргеніне куә болдық. Ал үнді жұрты керісінше сыйыр малын пір тұтатыны рас. Тиісуге болмайтынын сеземе, маңғаз жануарлар тіпті көше қозғалысына кедергі келтіріп, жол көлік апаттарына жиі себепкер болады екен. Астрологтар түрлі болжам айтқанымен есіктен енген сыйыр жылынан жұртшылық тек жақсылық қана күтеді. Көпшіліктің тышқан жылын тезірек өткеруге асыққанын байқағанымыз рас. Бұған биылғы әлемді әбігерге салған қатерлі індеттің де әсері болса керек. Жақсы сөз жарым ырыс. Олай болса жұртшылықтың жаңа жылдық ақжарма тілегіне біз де қосыламыз. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар 24. Алматылық көп балалы ана Шынар Ұзақбаева қаланың үздік волонтер атанды. Жаңа жыл қарсаңында ол басқа да белсенділермен бірге 250 аз қамтылған отбасыларға сыйлық таратты. Балаларды қуантып, ата-аналарына жылы сөздерін айтып демеді. Тақырыпты тілшіміз Гүлжан Көленқызы жалғастырады. Шынар Ұзақбаеваның 4 баласы бар. Қаланың шетінде 14 шаршы метрді жалдап тұрады. Көп балалы ана 2 жыл бұрын қиын жағдайға тап болыпты. Қазір ол туралы айтқысы да келмейді. Алғашында сары уайымға салынса да көп замай айналасына қарап ес жияды. Қиналып жүрген жалғыз ол емес екен. Өзі тұратын Жетісу ауданында мыңдаған отбасы көмекке мұқтаж болып шықты. Көп замай Шынар мұқтаждарды қолдау үшін волонтерларға қосылады. 400-500 отбасыдай көмек нақты алып отыр. Өте төмен мұқтаж десек болады, мұқтаж отбасыларына көмек беріп отырмыз. Өзіме ұнайды негізі, көмек беру, өз басым негізі көп адам қиналмасыншы деймін. Өйткені өзім жағдайымда, менде қалай айтсам болады, мәз емес. Бірақ сонда да Қазақстанда қазағым бәрі жақсы болса екен деймін. Көп балалы отбасылар әсіресе төтенше жағдай кезінде қатты қиналған сол уақытта Шынар әлеуметтік желі арқылы көмек сұрайды. Қоғамдық бірлестіктің еріктілері көмек қолын созады. Олар қажетті азық-түлік әкеліп, Шынар заттарды мұқтаждарға жеткізіп береді. Жалпы 500 отбасына қайырымдылық көмек жасалды. Сол кезде қатты шаршадық, деді Шынар. Бірақ қиналғанға қол созу адамгершіліктің белгісі. Енді міне жаңа жылда балаларды қуантты. Балаларға тәтті өнімдер, сусындар сыйладық. Бұл көп балалы аналардың бастамасы. Олар өздерінің ауыр тұрмысына қарамастан өзгелерге көмектесіп жүр. Бұл барлығымызға үлгі. Пандемия уақытында қоғамдық бірлестіктің еріктілері 12 мыңнан аса отбасына көмектесті. Оларға 140 миллион теңгеге азық-түлік сатып алынған. Әлеуметтік қолдауға мұқтаж жандардан әлі де өтініштер түсуде. Ал жаңа жылдық сыйлықтарды волонтерлар түнге дейін таратады. Гүлжан Көленқызы, Анастасия Валикжанина, Абен Нарымбаев, хабар 24, Алматы. Жаһаннан бірер ақпар. Грекияда вакцина салу науқанына қатысты дау шықты. Мұнда жаппай екпе егудің басталғанына бір аптадан аз уақыт өтті. Ұлттық жоспарға сай препаратты алдымен медицина қызметкерлері мен қарттар үйінің тұрғындары алуы тиіс. Алайда биліктің бастамасымен вакцинаны алғашқылардың бірі болып, саяси партия жетекшілері мен үкімет мүшелері салдырған. Олар препарат сапасына қатысты күдіктің барлығы негізсіз екенін көрсеткісі келсе керек. Алайда дәрігерлерге арналған екпені шенеуніктер алып жатыр деген ақпарат тарай бастады. Осыдан кейін жергілікті билік мемлекеттік қызметкерлерге вакцина салу жұмысын тоқтатуға мәжбүр болды.
Жапония 2050 жылға қарай толығымен жасыл экономикаға көшет. Осылайша мемлекет атмосфераға бөлінетін көмір қышқыл газын нөлдік деңгейге жеткізуге ниетті. Бұл ретте 2030 жылы мұнда жанармаймен жүретін жаңа көліктер сатылмайды. Оларды электромобильдермен алмастыру жоспарланған. Сонымен қоса кемелер жаңартылады. Су көліктерінің қозғалысы үшін экологиялық жағынан таза отын қолдану көзделіп отыр. Құрылыс жұмыстары кезінде де атмосфераны ластамайтын технологияларды пайдалану жоспарда бар. Ресейлік ғалымдар Сібірде 12 000 жыл бұрын өмір сүрген мүйіз тұмсықтың қаңқаларын зерттеп жатыр. Оны мамандар өткен тамыз айында Якутиядағы өзен бойынан тапқан. Жыртқыш тұтас ғалымдар бұл сирек кездесетін жағдай дегенді айтады. Ал ақпарат құралдарының хабарлауынша соңғы уақытта климаттың жылынуынан Сібір аймағында мұндай олжылар көп кездесе бастады. Себебі осы уақытқа дейін қатып жатқан жерлер еріп, мұз боп қалған жан жануарлар шыға бастаған. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмам. Алдағы шығарылымда қайта жүздескенше.